келіпті. Иә. Қайырлы қалыңыз қалай? Жақсы, Аллаға шүкір. Өзіңіз қалайсыз? Ақырындап. Кездесу болып жатыр дейді, иә? Иә. Кездесу бір, білмеймін, мен үшін бір қызық болған сияқты негізі. Видеомыз бар, түсірілген. Ол видеоны Бутявай түсірді ма? Бәрін біліп отыр. Қазір оны түсіндіре кетемін. Көрейік ендеше. Көрейік. Көрейік. Осындай бір жалпы бір романтика емес, бір қызық кездесу болды. Негізі жұмыс орнында болдым да мен. Өз қолыңмен ремонт жасадың? Иә, енді Құдайға шүкір бәрін өз қолымызбен істеп жатырық. Негізі енді өз қолынан істеген нәрсені адам өз әрдайым бағалайды ғой. Сондықтан өз қолымызбен істеп жатырық. Оператор нашар екен, бірақ камера дүрілдеп жатыр қазір. Бутяға білмеймін, білесіз ғой енді қайныңызды. Ерке, иә, бұған материал алып беріп неге мынау направляющий алғансын, профиль алғансын, неге направляющий алғансын, мен мына шуруптың өзі қандай болатынын білмеймін ғой дейді да маған. Соны әйтеуір алып кетті, соны істеп жатырық барымен негізі. Бұйыртса, асығып жатырық енді, Бутя уәде беріп қойды ғой, иә, вторникке деп. Соны асығып түнімен істеп, ана кісілер күн түн демей сол істеп, өзіміздің Құдай қаласа бір қуанышымызбен бөлісе жатармыз. Жалпы иә. Гамида жүрген арасында Бутяға көмектесем, Бутя Гамиға көмектесті. Енді бір адамның ар жақ бер жағын ұстап тұру керек қой. Иә. Сол сияқты. Мен бұндай жұмыс онша істей алмаймын да. Не, шыны керек, білмеймін да. Сол мен астын өзі істей алады, жоғарыдан істей алмайды ғой. Көмектесе деп бұлданады да. Сосын мен ойлаймын, істеймін деп тұрған жоқ, шаршап тұрмын. Сосын айттым, Гамида, давай сен көмектес, мен видео қылып күшті қылып шығарамын дедім. Мен білмегенмін. Стаканса екеуі істеп тұрсаң ғой. Соны білмеген негізі. Қайласын таптан отырсың, қандай жалқау екен е Бутя. Сондай бір қуанышты нәрсе негізі. Сондай сыйлық кетті иә, көз Сержоның көзі сонда ғана болып тұр. Бека? Иә, кеше Сержаннан сұрағам, тәтті жақсы көресіз ба деп. Тортты жақсы көремін деген. Торт әкелдім сізге. Аша ханым сізге. А, болмаған ба? Иә. Ой, рахмет. Ішінде тәттілер бар екен. Иә, тағы да Асекаға аппаратын бердім. Беріп ап, иә, беремін міндетті түрде, мында салып қояйын. Рахмет, тәттілер бар екен ішінде. Жеп жатсың ба шетінен? Шыдай ма кетті. Жарайды. Рахмет деп айтсаң ше? Рахмет дедім ғой, рахмет көп көп. Ас болсын. Сондай жалпы. Енді өзіңнің тортың ғой. Қалай жесең де өзің білесің. Дәмді екен. Үйге үйге әзіз, үйге. Үйге. Не, әзіз екен, мен жұмыс істеп жатырық, үйтіп жатырық. Әзізге де құттықтау айтып кетейін дегенмін өзі. Құттықтау айтып кетейін дегенмін. Әзізбен бірге тұрасыңдар, иә? Әзіз, әзіз екеміз үй алғанбыз. Құтты болсын, қонысын. Әзіз екеміз бірге тұрамыз. Жоқ, сатып алған, сатып алғанда енді. Сатып алдық былай енді, бір айға 85 мың теңге. Иә. Бірге тұрып жатырық қазір жалпы. Мен де айтып жатырмын да Азизге. Мен енді әскери қызметші болдым ғой. Кеше де комментарийлер жазып жатыр да мына жерге шығып, жай көңіл көтерейін деп призыдание жасағанмын ғой. Аджыман жасап жатқан сөйтсем, қолынан келетіні сол ғана әскери адаммын, призыданиеға жасалады дейді. Негізінде ол нәрсенің бәрін көргем. Жасап көрші енді. Тортты бере салды. Жасап көр енді, көрейік те. Жай айта берудің не қажеттілігі бар? Көрсету керек. Мен неге әскерден кеттім білесіз ба? А неге? Грыжа болған ғой менде. Содан кетіп қалғам, ауыр істеуге болмайды. Сенесің бе? Өтірік, өтірік. Әңгімелерді айтып жатыр енді, бастады мұнда Сержеке. Енді бір екі рет болса да енді, иә, ырымын жасап жіберсең.
Жалпы біздің часта 250 адам болатын. Плацта үлкен ғой. 250 адам қатарынан істеп тастайды да. Командир қарап жүреді. Негізі маған бұл алтын кеттім. Енді кеткенім енді біраз жыл болды ғой енді. Жаңа да Азиз айтып отыр ғой. Эстафета деп жүгіруден. Мен енді бұйыртса оған точно қатысам. Өйткені жүгірумен кішкене былай танылған болатын мен де әскери бөлімде. Бұйыртса бірақ қазір енді салмақ қосып отық өзі 70 кг болатын. Қазір? Қазір 90. 90. 20 кг қостым. Ә? 20 кг қостым. Қостық енді ана жақта режим ғой, таңға 6-та тұрасың, онда жатасың. Иә, иә. Режим. Ана жақта келдің, и анан жейсің, нан жейсің, режим жоқ деген сияқты. Пенде болғаннан кейін адам болғаннан кейін салмақ қосасың ғой. Жалпы. Жалпы анандай адаммын да мен. Салмақты тез аламын. Қаласам тез тастай саламын. Бір жерде бір нәрсені ойымдасам болды, сразу 20 кг жоқ. Мәссаған. Рахат е? Сондай. Бірақ енді уайымға қалмаймыз деп ойлаймын, өз еңбегіңізбен тастаймын деп ойлаймын. Дұрыс. Дұрыс. Керемет адал намысын. Иә, сон не айтып отырады көз? Ажым. Ажым айдым, ойланып болдым. Азиз екеуің бірге тұрасыңдар деп айтып жатқан едің. Тамақты кім жасайды сонымен? Ой, баяғы мен ғой, кухарка. А, сен. Сегіз рет жасайсың ба Азиз үшін сонда? Әзізге бола 8 рет тамақ пісіресің бе, қалайсың ба? 8 рет болғанда. Сағыз емес ол. Еңгімен? Е? Сап-сар балапан болып алып, Сержоға бірдеңе деп айтып жатыр. Жоқ, Гүлшат емес ол. Кім ғой? Қайсысы? Альмира. Альмира ма? Альмира қай жақта, сенің көз, қарасы көзің қайда? Жоқ, бүйтіп қарадым ғой. Жоқ, бүйтіп қарадың сен. Сонымен? Сондай Әзіз екеніңіз бірге, Әзізге де айтып жатырмын. Бірге не етейік, көп нәрсені бірге совмещать етейік деп жатырмын да. Иә. Жаңа көңіл бөліп жұмысқа да, неге, ара қатынасқа да. Иә. Сөйлестік енді Гами, білмеймін, анан сұраймын, мынаны сұраймын. Бірай қатты ашылып жатқан жоқ негізінде. Осымен үшінші кездесулерің, иә? Екінші. Иә, үшінші кездесу. Бірақ ашыла алмадық. Сөйлесіп тұрамыз енді, бір ренжігені болатын, неге жауап бермей жатсыз деп, өйткені қолым бәрі кір-кір былғаныш. Телефон сразу түсіндірдім, иә? Как раз сол кезде біз көшіп аттық. Заттар болды, айттым, міне енді ғана көшіп келдік. Міне заттарымды қойып жатырмын деп, содан кейін барып бәрін дұрыс түсіндіргеннен кейін біз сіз ренжімедіңіз. Түсінді, жоқ, ренжіген жоқ. Бұл бірдеңке қол. Сондай жағдайлар. Гами, енді сіз айтыңыз әңгімені. Бізде жақсы жүріп жатыр. Ешқандай жаман қырын көрген жоқпын. Кешеде қарап тұрып өзімнің әкемді көргендей болдым да. Өйткені әкемнің де қолынан тамақ істеуде келеді, барлығы келеді. Иә. Иә, негізі мақтанған емес, Құдайға шүкір, любой нәрсе. Кеттісің ғой кәдімгідей, Сержан. Құдайға шүкір, енді Аша ханым мақтанған емес, маған бүйтеді да, мысалға. Қалай, мысалға, көрермен адамдар да көріп баса, сен бір өнер жаққа кетіп баратқан сияқтысың, қалай военный адам болып өнерге кетіп қалады дейді да. Мен айтып отырмын да, неге кетпеске? Егер ішкі дүниең соны қалап тұрса, егер оны істегің келсе, мен мысалға жас кезінде, мысалға ағаларымның бәрі менің өнерде да, и мен олардың бәрін көріп жүр, бірақ арманым погон кию болған. Сөйтіп погон кием, погон кием деп, құрсын, іштен үйренбегенмін ғой. Соны сөйтіп погонға кеттім, бірақ уақыт керек кеттім, түсіндім да, басқа жақтан көрейін өзімді деп. Соны енді сол, в общем, өнерге кетудің еш қажет, ой, несі, кедергісі жоқ деп ойлаймын. Өйткені Нұржан ағамыз қасында жүрген бір тоже бар ғой, Түк ағамыздың қасында жүрген. Ол кісі де бұрын әскери қызметші болған екен. Қазір сахнада жүр ойнап, мысалға. Сондай, иә. Нартай ағамыз, мысалға. Ол да бір пример ғой, былай қарап тұрсаң. Сол сияқты. Өзіңді ақтап жатқан емес енді. Бірақ әңгімесі тоқа теріс сол. Неге көрмеске деген әңгіме ғой. Дұрыс, дұрыс. Жақсы. Жігітке жеті өнер де аз дейді ғой. Той жүргізетін болдың сөйтіп. Жоқ, оны енді Аша ханым прям той жүргіземін деп айта алмаймын. Көреміз енді. Бутядан сұраңыз енді ол кім болатынын. Қалай болатындығын, иә? Бутя? Өзің үйретесің бе, қалай болады? Жоқ, оны емес, должность айтсай. Оны емес, ағам айт дейді ол. Должность, а, должность па? Бұл директор бұл кісі. Бірақ үйретсең болады. Той тамада ретінде емес, бірақ жүргізуші ретінде бола алады. Неге? Бойы бар, виді бар, виді деп түрі бар.
Қайырлы кеш, қайырлы кеш, хамдар мен мырзалар. Бүгінгі мерекелі берекелгілге қош келіп сіздің болады ғой, сонда жүргішілер. Сонда болады, Құдай қаласа. Енді бұл жігіттің ашыған, бұмен жұмыс бірге істегенде, арманы бар, айқын, баласы бар, өмірді көрген, түсінген, еңбекқор, ақша керек, жағдай керек, үй керек, машина керек, қатын керек деп жүрген жігіттер ғой өзім сияқты. Сонда еңбекқорлығын бағалаймын, сыйлаймын директорым мен. Бәрін бастықсыңдар әйтеуір. Сон, короче, бүгін бәріне алғыс айтатын күн болып тұр. Дұрыс, директорды мақтап қою керек, иә, расында. Иә, шахкерді, директорды мақтап қоямыз. Енді ең бастысы ұрысып қалмаңыздар. Иә, бірге бизнес ашу жағдайы. Біз ол анау командамыз бар ғой. Айтайыншы осын. Бүйтет бір күн, осын енді бастап жатыр ғой. Сосын айтады да, Бауыржан дейді да, ертең отпайық дейді да. Мынандай не бар дейді, бір жылайтын телевизор бар дейді, алдында балам бар дейді. Армейский майкым бар, бір шеше арақ ұстап, біз негізі бірге бастағанбыз деп отпай лақтырып кетпе деп жатыр да, типа енді ұрысқа алмайық. Мен айтып жатырмын да, қандай іс бастасақ та оны бірге бастайық, до конца бірге болайық. Өйткені көптеген ол мысалдар, жағдайлар бар ғой, бірге бастап кейін айтып жүрген сыртта, иә, мен мына жігітпен бастағанмын, қазір мені қара, бұл мені лақтырып кетті, болмаса мен бөтен лақтырып кетті, болмаса бөтен мені лақтырып кетті. Сондықтан ауыз біршілігіміз бір болу керек. Командаға да айтып қойғанда, біз бөтен екеуміз жиі ұрысып қаламыз, шықса алмай қаламыз да, айтамын, көңіл аудармаңдар оған. Біз 5 минут тұрсамыз, 5 минуттан кейін татуласамыз. Болды. Сондықтан біз командамыз деп отырмын да. Жақсы. Жадыра. Бауыржан екеуің әріптес, жаңа серіктес болып бір жұмысты бастаймыз деп жатсыңдар ғой. Сәттілік тілеймін. Енді сен өнерді көп айтасың, сержант қазір соңғы кезде бақылап жүрмін сөзіңді. Өнердің нақты қай түрі? Соны ашып айта аласың ба? Қай түрі? Жоқ, оны айта алмаймыз. Вторник күні айтамыз деген еді. Оны айта алмаймыз жадыра. Айттық қой енді. 76 рет айттық қой, айтпаймыз деп. Комиссияға қояр сұрағым. Енді ғашықтар күні мектепте тойланады ғой. Сіздер 15 сәуір Қозы көрпеш Баян сұлу күнін қалай тойлайсыздар? Қандай шығармашылық кеш өткізесіздер? Мектеп кезде тойламаған, бірақ студент кезде тойлағанбыз. Қозы көрпеш Баян сұлу күні мектепте тойлайды. Жоқ, қазіргі сіз жұмыс атқаратын мектепте қалай тойланады? Енді сәуір болады. Сіз әлі жұмыс ол мектепте істеп жатқаныңыз ғой? Алтай. Жақын, жуыра арада ғана. Енді сіз қазақ тілі әдебиет маманы болғандықтан поэзияға жақынмын деп алдыңғы эфирде бір сөзіңізде айтып кеттіңіз. Енді біз бүгінгі YouTube арнасында махаббат тақырыбында сөз қозғадық енді. Сіз бір өзіңіздің шығармашылық туындыңыз бар ма? Мысалы, мен өзім де әңгіме жазамын, бағана бір қызымыз да келді ғой. Азизға келген үміткерде өлең жазамын деп жатыр. Өзім өлең, проза, сондай ішкі жазамын, бірақ қазір жатқа білмеймін. Өзімді келтіре алмайсыз. Өкінішті. Ендеше келесі жолы дайындалып келетін шығарсыз, егер ара қатынас жалғасса. Негізі ашыла алмады деп ойлаймын. Алдымызда демалыс күндер, сол бір ашылып, келесі жолы нақты шешімімізді айтамыз. Жақсы, жақсы, сәттілік.